Заказ клиента формируем. Осындай күшті пакеттер алып қойдым. Сары сок и прополис крем. Өте күшті крем, қазір в наличии жоқ, бір штук қана таптым. Партнерің үшін не жасамайсың деп. Мынаның ішіне қазір плюс каталог саламын и пробниктер салғым келіп тұр. Тоже бұл біз бұрынғы партнер клиентіміз, 30%-ға өтіп алған. Так, саламын мен мынандай крем, 63 код, коллаген, эластанмен қосылған. Так, үш штук. И саламын мен, наверное, ол кісі жидкое мыло, баласы бар, жидкое мыло салайық, үш штук. Так что тапсырыс беріңіздер, бізде 100% оригинал товар, барлығын күшті упаковка жасап, сыйлығымен, доставкасымен. Доставкасы алыста болса да, 1000 ақ теңгеге келістік, себебі үстінен өзім 1500 теңгеден қосып жіберіп жатырмын, себебі әр клиентім жалғызым. Рахмет тапсырысыңыз үшін.